Зарипа бүгін ертемен тігінін аяқтап тастауға бекінді. Неше күннен бері қолға алған шаруасы бірінбей қойған еді. Оның үстіне жүрегі ауыратынды шығарды. Іші бір жамандықты сезетіндей. Майданға кеткен жары Мәдин тосып, жол қарағалы 4 жылдай болды. Бүгінде еліңдеп, есік жаққа қарай береді. Қаралы қабар, қара қағаз. Табандай 4 жыл күткен асыл жарының өмірі майдан даласында үзіліпті. Женіске 9 күн қалған еді. 9 күн. Мәди, Мәди, қайтыс болдым. Ана жанай қайы, ана жоқтауы. Бала санасында сан жылдар бойы өшпестей сақталып қалды. Ана қайғысын жүрегімен ұғынған. Соғыса келген қасіретті қабырғасы қайса көтерген бала Әзірбайжан бұл қойылымды сахналауға жан тәнімен берілді. Соның арқасында ана жер ана қойылымы 30 жыл сахнадан түспей қойылды. Әлемнің қай түкпірінде, қандай тілде қойылса да, оны көрермен жүрекпен ұғынды. Ана жер анадағы спектакльдегі қиғалардың бәрін оғысы бүкіл өмірінен өткізген шындық. Есінде әлде менің дейді құлағымда тұрады дейді шешемнің жан айқайы. Оның әрбір қойылымы елді елтті, бірге егілтті. Оның әрбір спектаклі көрерменнің жадында мәңгі сақталып қалды. Себебі ол әр эпизодты өз жанынан өткізіп барып халыққа ұсынды. Бұл режиссердің ұлылығы. Бұл театр өнеріне ұлы төңкер салып келген, режиссурада өзіндік соқпақ салған, өшпес із қалдырған, сахнаға сайын даланың тыныс тіршілігін сыйдырған режиссер Әзірбайжан Мәмбетовтің өмір жолы. Оның тағдыры театр, стихиясы сахна, оның ішкі жан толғанысы, өмірден түйген білгені, қайғы мұңы қуанышы бәрі сахнада, қойылымдар арқылы өріліп жатты. Ол суреткер, спектакльдер арқылы шығарманың философиясын ашатын суреткер. Шолпан Мұқышева қара көзді ойнап атқан кезде мысаға, жат, құла, құла дейді. Анау құлай, әл түсінбейді ақтасын үшін. Музыка бер, музыкан қатырақ бер. Тұр, тұрда жүгірде. Ана аспанға қол, бүкіл құлшынысымен аспанға қолын созым ұндаланды. Үзіліп көткенде құла дейді. Осы бір сәттің өзінде артынан түсінесін. Ешқандай сөзсіз музыка құдыретін пайдалана отырып, суреттің жолдарын табудағы тәсілдері ол кісінің аса шеберлігі. Аса. Қаталдау бұрал болар, бірақ солай болатын. Мына сахнада өл дейді. Бар жаныңды, бар күшіңді, бар ойыңды. Көз жасын жылайсың ба, жыла кәдімгідей. Күлесің бе, шынымен күл. Өксіге шындық керек. Қопарып тастап ойнау керек. Таңдаса тез таңдайды, қойылды тез қойылды. Ол кісі айлап жылдап отыруға шыдамайды анан. Егер темпі жоқ режиссер болса, мүлдем ойланайықшы осыны, қарайықшы, қалай болар екен осы жүргімен 90 толғатсаң да талантың болмас, ішінде түкті болмайды. Сондан әжекең сол ұстады, жібермейді. Азуын бір батырды ма, ол енді одан азуынан ешкім шыға алмайды. Драматургты да бәрін дайлап шығады кейіне. Иди отсюда. Әзірбайжан Мәмбетов жастайынан адам жанын ұғынуға ұмтылып, айналасындағы жағдайға сараптай қарайтын. Оның балалық шағы Волгоград облысы Паласовка жерінде өтті. Ол ел үшін ашаршылық жайлаған ең ауыр кезеңде 1932 жылы 1 қыркүйекте дүниеге келеді. Әкешелері де өте керемет кісілер болған екен. Өйткені сол орда жерінде, мына Орал облысы ғой қазіргі,
Со орда жерінде әкесі бірінші жаңғыр хан ашқан керемет, былайша айтқанда мектепте мұғалым болып істеген екен. Шешесі тәрбиеші болып істеген екен. Әзірбайжанның өзінен үлкен аққағаз әпкесі болды. Анасы Ханипа өз қолымен істігіп, оны оюлап, екі баласын мұнтаздай киіндіріп отырады. Әсіресе кенжесі Әзірбайжанға есік алдында кір қожалақ боп ойнап жүргеніне қарамастан, үнемі әппақ шалбармен ақ жейде кигізеді. Сонда ойлайтынмын дейді, неге маған сөйтіп ақ киім кигізеді деген деп, сонда мен ақ жолда болсын деген ұғымда болған екен дейді. Кейін Әзірбайжан есейе келе ақ түсті, символды түрде өз қойылымдарында пайдаланатын болды. Тазалықтың, жасампаздықтың нышаны деп білді. Ол өте зерек еді, өйткені оның бойында ұлы режиссерға тән қырағы көз бен ұшқыр ой бар еді. Әзірбайжан Мәмбетовтің бақытты балалық шағын сұм соғыс ұрлады. Әкесі майданға аттанып, үйдегі еркек кіндікті өзі болып қалды. Анасы мысалы әкесі соғысқа кеткеннен кейін балаларым әйтеуір білім алсын деп осы алыс Алматыға, зәулім қалаға көшуге бет алған екен. Бұл да мен ойлайым ол кездегі бұл аналық батылдық, аналық мейірімділік. Алматыда бала Әзірбайжанды би мектебіне береді. Ондағы мақсат бала бойындағы дарынын ашу емес еді, қарнын тойдыру болатын. Өйткені бұл жерде кішкене ғана балаларға сол қиын кезде тамақ береді екен. Сол енді аш қалмасын, аш құрсақ жүрмесін деп. Соғыстың халықты әбден титықтатқан кезі, көбі ашшалаңаш. Тек майданнан немістерді тықсырақ оған әке ерлігі, көңілге медеу. Әке қатын ол асыға күтетін. Орнына қара қағаз келді. 45-ші жылдың көктемі еді. Жеңіске 9 күн қалған. Әкесі Мәди Чех елінде қаза тауып, сүйегі сол жерде қалады. Бала сияқты жылайтын, әкесін көре алмай қалғанын жылайтын. Ол соғысқа бір ақ рет келіп кетті, содан кейін мен дүниеге келдім, соғысқа кетті, содан кейін жоқ. Бұл қайғыны көтер алмаған жалғыз сүйеніштері анасы Қаниба төсек тартып жатып қалады. Көп замай ол да аштықтан әлсіреп, өмірден өтеді. Екі қанатынан қайрылған бауырлар біріне бірі пана болуға, қолдау көрсетуге серттеседі. Ақ қағаз Мәскеудегі оқуын тастап, інісі Әзірбайжанның қасында қалады. Ақ қағаз отбасын құрған кезде де інісін қасынан тастамаған еді. Әзірбайжан биін жалғастырады. Ол өте икемді болды, үздік бітірді. Дегенмен өмірін биімен байланыстырғысы келмеді. Бойым аласа, би өнері бойжандарға жарасады деді өзі. Сөйтіп актер мамандығын таңдайды. Гоголь атындағы көркем театр училищесінде оқиды. Осы жолда өмірлік жолын айқындайтын тұлғалармен кездеседі. Оның бірі Шәкен Айманов еді. Алтын мүйіз кинофильмінің түсіріліміне жүздеген үміткер арасынан таңдау көзінде оты бар икемді Әзірбайжанға түседі. Шәкен Айманов сондай керемет образ жасайды екен. Ақ атқа отырғызып, бүкіл Қазақстан бойынша Әзірбайжан Мәдиұлы сол ақ киімбен ақ аттың үстінде ұшып бара жатады. Сонда біздің Қазақстан қандай болады? Оның болашағы қандай болады деген сондай бір идеяны алға тартады да сол кинода. Ақ түс бала Әзірбайжанға тағы сәттілік әкелді. Байта қазақ жерін шарлап, ел келешегін толғаған жас бала дана режиссерге айналды. Бұл жолды оған Шәкен Айманов сілтеген еді. Ол бізде актерлер жетерлік. Қазақтан шыққан режиссер аз, сондықтан осы бақытты оқы деп кеңес береді. Бозбала Әзірбайжан Мәскеудегі театр және өнер институтының режиссерлік факультетіне түседі. Годы учебы
Азик 5 жыл бойы өзі менгерген мамандығына өзіндік ой талғамын, өзінің өмірлік түйгендерін алып келді. Оның жұмыстарында алғашқы минуттардан ақ қазақ даласының иісі аңқып кететін, алғашқы этюдтардан көз алдымызға Абай келетін, алғашқы қадамдарынан ақ режиссерліктегі өзіндік қолтаңбасы анық көрінетін. Ол ұстаздарының сүйікті шәкірттері болды. Өз кәсібін құныға игере берді. Студент боп жүріп қазақ даласына кеп, спектакльдер қойып кететін. Бір жолы Атырауға келіп, Штейннің жеке бас ісі шығармасын сахналайды. Бұл туынды көрермен көңілінен шығып, атыраулықтар жас режиссердің аяғын жерге тигізбей Мәскеуге шығарып салады. Кетерінде сарқыт деп атыраулық 20 келілік қызыл балығын береді. Осы балық Әзербайжан Мәмбетовке болашақ жарымен танысуға сеп болады. Мәскеуге жетісімен Әзербайжан Қазақстанның балығын асып, достарын қонаққа шақырады. Жаңа жыл қарсаң еді. Осы кеште Әзербайжанның үйіне өзі әппақ, көзі көгілдірлеу, ақжарқын бойжеткен келеді. Ол Мәскеу консерваториясының аспирантурасында білім алып жүрген Ғазиза Жұбанова еді. Әйгілі композитор Ахмет Жұбановтың қызы. Екі жастың арасында сезім пайда болады. Қыздың әкесі Ахмет Жұбанов та жас Әзербайжанды жақын тартады. Сол кезде танысқан ағаң Әзеркенің бойынан талантты, дарынды таныған. Міне қайда жатыр. Ал бұрын балалар үйінде тәрбиеленген ата-ананың мейірімін көрмеген Әзеркене ағаң әке бола білді. Қамқоршы бола білді. Бітіріп 57 жылы Алматыға келгеннен кейін Мұхтар Әуезов атындағы драма театрға режиссер қоюшы болып орналасқан. Алғашқы қойылымы Шахмет Құсайыновтың Ертіс жағасында пьесасы. Спектакль музыкасын Ғазиза Жұбанова жазады. Екеуі бірлесіп ынта-шынтасымен қойылымға кіріседі. Бірақ бұл туындыны кеңес үкіметіне қарсы деп тауып, репертуардан алып тастайды. Бұл Әзербайжан мен Ғазиза үшін ауыр соққы болады. Бірақ бірне бірі демеу болған қос қашық, сүрінсе де бірге тұрып, өмірде де шығармашылықта да жұптары нығая түседі. Мен мынау Ғазизаның музыкасына ғашық болып, мен айтар едім, мүмкін музыка арқылы менің махаббатым тудым сол кісіге. Өйткені оның музыка өте нәзік, сондай бірінші. Артынан енді музыкасы уже сондай қатайып, сондай профессионалдық көркендеп жоғары шықты ғой. Бұл сөзі музыкамен өте жақсы жұмыс істейтін адам. Мына оған Ғазиза Ахметовна Жұбанова. Мына өзінің бар спектаклінде Ғазиза Ахметовна жарына музыка жазғызды. Ол кісінің ішкі әлемі мен Әзербайжан мәдениетінің ішкі әлемі қабысып тұр ғой. Екеуінің білімі де, семейі жағдайы да, біріне бірі сүюі де, бірін бірі бағалауы да. Кезінде осы бөлмеде Ғазиза Ахметовнаның кабинеті болған. Бұл рояльға отырып музыканы жазған көбірек. Ол түнгі сағат 4-ке шейін отыратын. Ұйқыға 4:30-да 5-те баратын. Сонда күні бойы консерваторияда істейді. Қоғамдық жұмысы көп болған. Қос дарын, қос қашық. Олардың отбасылық өмірінің ыстық суығы осы үйде өтті. Мына жерде кухня болған, осы жерде Ғазиза Ахметовна тамақ жасады, мен де көмектестім. Перед сном они вдвоем садились на маленькую, кухонька у нас была 6-метровая. Ұйықтар алдында екеуі 6 шаршы метрлік кішкентай асханамызға кіріп алып, ұзақ әңгімелесетін, үйдің, біздің мәселелерімізді талқылайтын, театрдағы жағдайды кеңесетін. Мәмбетовтің Әуезов театрындағы алғашқы қадамдары көпті таңырқатты. Оның қойылымдары бөлек, тәсілдері тосын, астары терең еді, түсінбегендері болды. Мысалдарлы адам сияқты болып көрінеді, сөйтсекші өзі 30-ға толар толмас. Сол келіп алғашқы бөлтіріп бөрік астында деген спектакль Қалтай Мұхамеджанов соны қойды, жақсы қойды. Қойғанда бұрынғы біздің театрдың стилінен бөлек революция жасады. Ойбай, мынау не деп қарайтын театр. Ұлттық қалыпта қоюға болатын дүниені бүгісі басқаша қояды. Мысал үшін, Абайды
Мұрын қойған Тоқпановтар, оның алдында қойған тағы да үлкен режиссерларымыз. Ол кісілер Абайды дана ғып үлкен, парасатты, ақырын сөйлейтін, ақырын жүретін бүйтіп, кең ғана бұрылатын, тас мүсіндей ғып қоятын болса, бұл кісі Абайды мына қалпында Ноғайбаевпен қойғанда. Жанып тұрған, қырықтың үстінде жаңа келген, әлі жаны құмар дүниеге, табиғатқа да жас Абай, жүгіріп жүгін, күрес көр Абай. Міне сол Абайы бұл театрда кезінде үлкен ақсақалдарымыз қабылдамай, бұл немене жеңіл Абай деп. Ақым айтты Абай оны, кішкентай енді ол кісі бір толықтау өкенде, ол толық адамның бәрі отыра бермейді ғой. Ол спектакль қоярда айтылар ойдың тұтастығын іздеді. Оны жеткізудің тәсілін таңдады. Оның ерлігі де сол шығар. Ең басты негізгі ісін ұстайды қазықты. Діңгегін ұстайды да, діңгегін жібермейді. Ары қарай оның диаметрін өсіруінің өз қолында екенін біледі. Махамбеттің 200 жылдығы болды. Соған Махамбет туралы бір спектакль қояйық деді. Мен таптым, ол былай болады деді. Етік киген солдаттар шагает, шагает, тарс, тұрс, тұрс, тарс, тұрс, топчет, топчет. Өзінің сасы кеттіктерімен, палшық кеттіктерімен біздің жерімізді тапап атады, тапап атады, тапап атады, жүріп атады, алма кезек, жүріп атады, жүріп атады, ар жақтан пушка атылады, ол жүріп атады, жүріп атады, жүріп атады, жүріп атады, жүріп атады, жүріп атады. Кәдімгі рухты қызарып кетті. Бес минуттай топчет, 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 топчет деп. Жақсы енді аға, сюжет қалай болса, сюжет осы болады деді. Болды. Менде сөз керек болады, тағы оны кімнен аламыз, автор кім болады. Идиотсың ба, спектакль дайын ғой дейді. Дайын ғой. Вот топчет, ай, топчет. Кеш, түсінбейсің, ұрыс береді өзіңе. Етік. Қазақ жерін таптаған әскерилер етігі. Оны таптатуға берген қазақтың алауыздығы. Жігерсіздігі. Режиссер осы ойды дінге кетті. Ғазекенің тағы бір қасиеті режиссерлігімен қоса. Бұл актердің өз ішінде жатқан, өз білмейтін қасиеттерін дөп баса білетін, менің ойымша. Өйткені қай спектаклді алмасаңыз, онда өткінші рөл жоқ. Тіпті кішкентай шағын рөлдердің өзі есте қалады. Жас режиссер ұлы классиктердің шығармаларын сахнаға икемдеп, кейде түзеп, күзеп, мүлдем жаңа шығарма дайындап шығаратын болған. Бірде Мұхтар Әуезовтің Айман Шолпанын сахналамақ болады. Қолымда бұрынғыдай бір қызылқараны ашады, масканы алып. Соның алып, қол болған пьесілерді, қайталанатын жерлерді қызылқараны ашымен сыза берген ғой, екі-үш бетін. Сосын біреулер, сонда отырған репетицияда оған айтқан ғой телефонмен. Мынау жас режиссер, ота ата Әзірбайжан. Оның қанша жасын білеміз, білмейміз, қанша білетін. Бірақ сіздің пьесаңыз шимайлап жатыр, қолында бір қызыл карандашы бар. Осын қалай қарайсыз мұқа деп. Бірақ білмейміз, мені секретар шақырады театрдың. Әзірбайжан Мәдиевич, сіздің мұқаң шақырып жатыр. Мәссаған дірілдеп кеттім ол кезде. Бұлай сахнаға келмейтін жерлерін қысқартқам. Жарайды. Тағы да бір оқып бөрейін. Ойланай. Боссыз. Бара беріңіз. Мұхтар Әуезов бұл кезде Қазақ академиялық драма театрының әдебиет бөлімінің меңгерушісі. Ол мәтінмен тез танысып шықты. Кесімін айтты.
Сенің айтқаның дұрыс шаршы кет. Қоя бер. Рахмет. Сонымен Айман Шолпан өте тамаша керемет қойылым болып шықты. Оны көрген Мұхтар Омарханұлы маған жағы Абайды тапсырыс етті дейді. Абайды қойдым дейді. Режиссерліктан ол театр директоры қызметіне дейін өсті. Актердің тілін тапты. Ұжымды ұйыстыра білді. Соның арқасында Әуезов театры бүкіл одақта ең озық төрт театрдың қатарына енді. 70-ші жылдары ол өзін кино саласында сынап көреді. Осы кезеңде қазақ кинематография саласының алтын қорынан орын алған «Жаушы», «Қан мен тер» фильмдері жарық көрді. Қазақ фильм тізгінін қолына алды. Дегенмен оны театр тартып тұрды. Араға 10 жыл салып, Әуезов театрына қайта оралды. Сахнаны сағынған Әзекең театр ұжымымен шетелдік фестивальдерге барып, өнерін паш етті. Гастрольге шығарды, әсіресе шетелге ұжымды жинап алып, бізбен әңгіме өткізетін. Киімімізге дейін айтатын. Ол кезде енді 480 теңгенің спорттық киімі болатын. Екі рет жуылғаннан кейін дізесі шығып кететін. Сонда айтып отырды, айналайындар. Анау дізесі шығып кететін триколарын киіп, қонақ үйді коридорда сандалып жүрмеңдер. Өйткені саған ертең жай адам емес, ол Әуезов театрының актер ретінде бір, екінші қазақ деп қарайды. Сен сондықтан қазақтың намысын түсірме деп. Ол өзі өте талған пазет. Киім кейсі ерекше болатын. Модны кейін. Пинжактың бір ай 10-15-ті болады. Қай жерге барды, бір пинжак көрсе, соны сатып алады бұл кісі. Сонға мойны істеген байлап қойады. 70 келгенде де ана өлі қарап, шыны пинжагын ана киіп тұрған қандай пинжак. Сонын жеріне бір галстук сияқты бір демен тағып қояды. Оригинальный. Сонда жеңіл, легкий бір шолықтар бүйтіп қояды. Реписа келгенде бәрі жұлып, лақтырып, костюмін шешіп тастап. Реписа қатты кірісіп келгенде қара суға түсті, тершен болатын. Дайындықта қатал болғанмен, актерлерді баласындай жақсы көретін, әрбір жетістігін мақтанып, тосылтар ренжитін, жаны таза адамның күлкісі де ерекше. Жақсы бір әзілдерге, әлде басқа бір өдің бір әпенделігін көрсе, бір қарқылда лайын нет әлмейді, тоқтай алмайды. Ану, қағын дейін бітіп қалған сен, отыр дейді. Деп. Ол театрда барынша шынай еді. Әділетсіздікке жаны қас, өмірде де ол әділдік жолмен жүрді. Ел тағдыры сын сағатқа түскенде, ол еш қашан сырт айналмайтын. 86-шы жылы да солай болды. Жастар алаңға шыққанда, 54 жастағы Әзірбайжан Мәмбетов қарап қала алмады. Алаңға шықты. Осы жерде ол ауыр жарақат алды. Жастокая ранение, удар саперной лопаткой по голове. Оның басына саперлік күрекпен ұрып қатты жарақаттады. Қайта басында қаракөл қалпағы азда болса соққыны жұмсартты, бірақ қатты ұрғандығы соншалық бас сүйегісінді. Оны өзге мәйіттермен бірге жүк көлігіне лақтырып тастайды. Кейінірек оны жедел жәрдем көлігімен ауруханаға жеткізеді. Ілеспе хатта режиссер туралы небір құйтырқы айыптаулар жазылған екен. Қайта хирург оны сезіп, бұл хаттың көзін жойып жібереді. Ол алаңда өлімді көрді, зұлымдықты сезді, ал кейін ақылға сыйымсыз айыптаулармен бетпе-бет келді. Оны партиядан, қызметтен қумақшы болды. Театрға орталық комитеттен шара қолдануды талап еткен хаттар қарша борады. Бюрода өзім көп болғаным рас. Колбендер басқа бюро мүшелері сол Әзекең кішкене шүйлігін күреп, өзінің жеке басының кемшіліктерін айтыңқырап, желтоқсанды баса айтып, осы театрдың осындай болуына сен кінәлісің деген сонда қайтпайды. Осы орнын атып атып тұрады. Әй, мен сендерге айттым ғой деп, әй, мен сендерге ұрсайын, я же вам говорил. Әй, я же вам деп, мен қасын отырым, санынан басып қойын Әзеке, Әзеке ақын тыныштып. Өйткені мен ескертіп қойған бір кісілер, Әзекең мына да бюроны аман шықпайды деп. Берілмеді. Әріптестері де қолдап болысып, оны театрда, партияда қалдырды. Өмір бұрынғы арнасына қайта түсті. Яғни түскендей болды. Алаңда көрген сұмдықтары режиссер санасында сайрап тұрды. Ал алған соққы зардабын өмір бойы тартты.
Мәмбетовтердің 5 баласы болды. Үлкені Дина. 2 қыз, 3 ұл. Бірақ ең кенжесі Ақанның өмірі тым қысқа болды. Ол кісінің қатты қиналғаны әлі бір ең кіші баласы Ақан деген баласы қайтыс болды 5 жасында. Сонда қатты қиналды. Көп көшен есеңгіреп, есін жинай алмай жүрді. Көзінен жас тоқтамай жүрді. Өте жан нәзік болатын. Это трагедия надломила обоих родителей, особенно отец. Бұл трагедия ата-анамның қабырғасын қайыстырды. Інім жай ғана өкпе қабынуымен ауырды. Бала нашарлап жатқан соң әкем қаланы аралап профессор іздеді. Анам Аққанның қасында болды. Ол анамның қолында үзілді. После этого вот в музыке мамы, конечно, стали звучать трагические нотки. Бұдан кейін анамның әндерінде қайғылы ноталар көбейді. Жылап сықтағандай дыбыстар қосылды. Әкем қойған қойылымдар да мұңға шерге толы болды. Ол сахнаға сырын айтты. Өнерден қуат алды. Жұмыс орнында қонып қалып еңбек етті. Әзербайжан Мәмбетовтің өміріндегі екінші ауыр қаза жары, сүйініші, досы, серігі Ғазиза Жұбанованың өмірден өтіп еді. Бұл кезде ұлы режиссер қайғыдан шөгіп қалды. Жығылғанға жұдырық, 30 жылдан астам уақытын арнаған Әуезов театрынан да кетті. Талантты адамдар, талантсыз адамдар жек қойға болады. Сонда жағдайға түспады ол. Жақсы бір досы, керемет әртіспінің сүйіс алмады төгі болады. Соған кетті, екеуді кетіп қалды, а қазағаныр көп нәрсе жоғатты. Егер сонда бірін-бірі кешіліп, егер сол екірді да ара, жүгіне ара жасыл олды, екеуін табыстыран кезде мағды, бұлдай болмас бетті бойлайын мен. Турасын айтсам, театрдан мені қуып шықты, жай емес, ит қосып қуды. Күшіг асырап ит еттім, ол балтырымды қанатты дейме абай. Өзіме де обал жоқ. Ақ көңілмін, сенгішпін. Бала сияқты сеніп қалатынды. Көп шәкірттер, жақсы әртістер жүрген адамдардан қиянат көріп, өттім, мұна адамнан мен қателесіппін, әй деп, сөйтіп отырғандарына өлім. 95 жылы ол театрдан бір жола кетеді, ренжіп кетеді. Бұл кезде оның жасы 63 еді. Енді өзін жоғалтқандай болып сезініп жүрді. Өйткені бір ғана пенсияға қарап қалды. Жұмыс жоқ. Ошақ басын жылытып, үйдің берекесін келтірер, ғазизасы жоқ. Әзербайжан Мәмбетовтің мұндай халін уайымдаған әпкесі Аққағаз, інісінің қалған өмірін бөлісетін жарыз деуге кіріседі. Аққағаз, қызы Ләйлә екеуі ұзақ іздейді. Өнерде жүрген қыз келіншектерді іштей іріктей келіп, опера әншісі Хорлан Халиламбековаға тоқтайды. Әзербайжан Мәдейчі знала давно. Әзербайжан Мәдейұлын мен бұрыннан білем ғой, бір салада жүрміз. Бірақ мен әнші болғандықтан оның жары, ұлы композитор Ғазиза Жұбановамен көбірек араластым. Ол кісі маған өлеңдерін сеніп беретін, мен айтатынмын. Мен көп өлең айттым, қызмет қуып жүріп қалдым. Жас келген соң өзіме күйеуге шығам деп серт бергем. Отбасын құруға іштей дайын едім. Алғашқыда Ләләдан ұсыныс түскенде мен қатты сасып қалдым. Мен әрине тұрмыс құрғым келді, бірақ ұлы режиссер, ұлы тұлға, Ғазиза Жұбанованың жары. Мен басында тартыншақтап қорқып қалдым. Екеуі танысып білісуге келсет, Хорлан дастархан жайып өзі құрмет тұтқан режиссерді қонаққа шақырады. Я его просто обняла. Мен оны жаймен құшақтадым. Бойыма жылулық тарады. Тоқ жүріп өткендей болды. Мейлі, аз ғана уақытқа болса да, бұл менің маңдайыма жазылған тағдырым екенін түсіндім. Осыдан кейін екеуі жарасып көңіл қосты. 4 жылдан соң жұмыссыз, рухани табиғи тоқырап бара жатқан Әзербайжан Мәмбетовке өмірін өзгертетін ұтымды ұсыныс түседі. Сол кезде мен ойлаймын, әнді біздің ел басының кемеңгерлігі болар, болашаққа деген, өнерге деген, жалпы халықтың бүкіл біздің осы зиялы қауымға деген дұрыс көзқарасы болар Астанаға шақыру.
Елбасы сенімі оны қайта атқа қондырды. Жаңадан тыныс ашылды. Қорлан екеуі көп ойланбастан елордаға 99-шы жылы қоныс аударады. Сөйтіп Қалибек Қуанышбай театрына басшы болып келеді. Ол осы бір театрдың аядай сахнасында ұлы классикалық туындыларды қояды. Сыншылар да тыныш жатпады. Бұл кезеңде Алматыдағы Әуезов театрында қайта-қайта шу бұрқ ете қалатын. Ақпараттық майдан басталды. Тапсырыспен түрлі қисынға келмейтін мақалалар көбейді. Осы мылтықсыз майданда Әзірбайжан Мәмбетовтің де аты былғанып, газет бетінен түспейді. Газеттерде, нелерде жазып атыр. Ой, оның несі фантазиясы біткен. Әуезов театрында қойған дүниесі міне қа қойып атыр, қайтадан қайталануы, жаңалық жоқ ода деп. Мен айтам, Әзірбайжан, мұнлар не деп атыр, деп, оны газетке жазып дегесе, жаза берсін, дейді. Мен қайталап қойсам, бүкіл классиканы әкеп қойып атсам, классикадан осындағы актерлардан мен Асанәлі шығаруым керек, мен Молдабек шығаруым керек, мен Сәбит Оразбаев шығаруым керек, Фарида Шәріпова шығару керек деп. Классикамен өсірді. Әуезов театрындағы бүкіл одақты аузына қаратқан сахна мектебін Астанадағы шахны жұмға орнату оңай болмады. Мәскеуді мойындатқан Молдайбековтың шеберлігін Әзекең астаналық жастардың бойынан іздеді. Қолында кассетасы бар екен, бергенде жаңа кассеті, өзі мынандай кассеталар ғой, соны салды. Сол кезде тура сол монологты Молдабековпен репетиция жасап жатқан жері бар екен, өзі жап жас кез, сахнада қимылы, давай, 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 деп айғайлайды анау Молдабеков. Өмірімді сарп, 25 жыл өмірім. Ана кісінің дауысын естігенде шаң, шаң, шаң етіп, бір әріп түспейді Молдабековті. Ана қасында көріп отырып, мен денем тұшық бет жаңа. Соны маған айтады, міне, осылай оқу керек, осылай жұмыс жасау керек, деп сол кезде мен соны көрсетті. Соң көзде рахметімді айт, кеттім, ұйқы жоқ, күлкі жоқ. Мәмбетов мектебі деген осыдан шығар, сен ол өліп қалған өзінде де, сен өлілгенше ол сенің желкеңде тұратын сияқты. Рухы, әруағы қолдап. Бұл театрда ол өз қолданбасын қалдырды. Театр тарлығына, көрерменнің аздығына қарамастан, жанын беріп, қойылымдарын сахналады. Бір күн осы театрға келсем, өзі залда отыр екен. Сахнада. Қасына барсам, кемсеңдеп отыр кәдімгі көзіне. Ол кезде енді осы өмірінің соңы таман ғой. Қасына отырып амандастым. Амандассам, жан-жағына қарап отыр. Нұркен, мынау театр ма дейді. Қашан үлкен театр болады Астанада, елордамызда. Жылайды дегенде бізді тағы түсіну керек, өйтіп отырып алып деген емес. Іштен бір үлкен өйткеліп бір ана көрсете алатын бір осылай бір жылайтын. Өмірінің соңғы күндері осы Астанадағы пәтерінде өтті. Кейінгі кездері аяқтары ауырып жүру қиындайды. Өмірінің соңғы күндері ол төсекке таңылып жатып қалады. 18 ноября в 3 часу он ушел. 18 қарашада менің туған күнімде ол өмірден кетті. Мен туған күнімді ешқашан атап өтпейтін болдым. Менің қолымда үзілді. Өмірінің соңғы күндері түрлі елестер кезіп, өзімен не болып жатқанын түсіне алмады. Кезінде басынан алған соққысы әсер етті. Әзірбайжан Мәмбетов өмірімен қоштасқан сәтте астаналық өнер сүйер қауым Қуанышбаев театрына жиналып жатқан еді. Халық Әзірбайжан Мәмбетовтің ғасырдан да ұзақ күн спектакліне асыққан. Кез келгенді ойлантатын, әрбір жанның жүрегіне жететін мұндай туындылармен режиссер мәңгі. Оның спектакльдері ағыл-тегіл сезім мен әрекетті екпіндете көрсетті. Адамның ішкі сезім пернелерін дөп басып, көрерменді рухани байытты. Әзекең салған жолмен Қазақстанның барлық өңірлерінде театрлар дамыды. Сондықтан Әзірбайжан Мәмбетовтің аты өшпек емес.